студентларда әсіресе бар, пенсионерларда бик көп жарай. Ишлемеген кишилерде бик көп. Бай баласын, үйресеңізді. Шара олар керіп олар. Гатыргайында мәлдер бақшаны, үйсен мені алып тұрып. Үйші асын босын сұсын шақ, үйскі шақ асын ба? Егенім бір сұн босын ба? Просто я очень много езжу, очень меняю транспорт, и это действительно проблема. И вот этот пенсионный, конечно, меня здорово выручает. Но я не представляю, как бедные студенты и как школьники ездят, платят по своим проездным. Невозможно, дорогая, стоимость жизни будет как-то. А мы ездим каждый день в универ, с универа обратно, потом еще куда-то на работу, например. Очень много денег тратится. Ну, если посчитать, то получается 72 рубля за день. Ну, туда-сюда, там, два раза. Халықтың үш қақын арттырмайлар, бейені қар нәрседе көтерелер. Бұл мүсікінде ипиде де көтерілді, қам мүні үл үшін түлеуде көтерілді. Шынки халыққа ерге керек, ұл бі жиеу ері алмай. Біз қаршы болып, нәрсе үшлей аламыз, біз кішкіне халық. Дорого, конечно, 25. Если вот семья из четырех человек поедет куда-то, да, но это лучше сидеть безвылазно дома, да, чем такие деньги на проезд тратить. Нет, зарплаты с этим не поднимут, потому что считается, что кризис. Нам татарам, что война, что собаки. Никин, давай. Нет, или собаки нам не едут. Юрий Лолбек, но все равно там без я. У Гади Халаккабикте, к сожалению, сватара на ибер. Бір кешеден бір остановка барған сен не жәлі бір литр бензинінің ақшалыға ярайды. Бүгін бір жерде юғай бір. Әне, теге яқларда телевизордан көрсеттені, айсы дүркілерді 16 сұм болған ішінде қалық ұрамға шыға. Бұл ішлеген кішіге ақша түгілі, ішлемеген кішіге ол ақша. Бір барған ішін бір литр бензин ол бит, әлі әкімдеріні байыда, біз дейт саны білеміз, тұз ұшылай бит. Әмін әшінде фикірлік кішілер көбірек бұса бейін кішілер емекен. Түшірмесілер олар наймандары. 20 сом әйбәт егінде? Әйбәтті көлінде 20 сомы да. 10 сомы бек те жеткен. Сені бүтін кішіге де 10 сомыса, бір мен үлгөтті қалдырмеша. Анда үлгөтті білен жөрешесі көп бетанаң. Бүтін үсіне 10 сом яса да болды. Әне бет әйтілер жүрінді. Нефетке бәйе түшіп бұры, бензинге бәйе түшіп бұры. Әйбәт болар есіп шуай ғана сынасын қалдырсалар 20 сұм ғына. Итәлер тұшты 26 сұмға да көтерелер деп. Это вообще енді слишком перебор, мне кажется. Если честно, я даже на договорном учусь. Еще да қиынырақ бұл айты көбейтіп ерігі да транспортта. Шау күрдаш иногда пешком ерейбіз.